Цеснабанк салымшыларының шоттағы ақшаларын жаппай алуларына ешқандай негіз жоқ. Бүгін банктың жаңа тағайындалған төрағасы Ульф Вокурка журналистермен кездесуде осылай айтты. Естеріңізде болса, осыдан бір ай бұрын қаржы ұйымының жағдайы нашар деген жалған ақпарат тараған. Сыбысқа сенген азаматтар депозиттеріндегі ақшаларын алуға асықты. Қыркүйек айының өзінде тұрғындар жалпы депозиттердің 10%-ын қайтарып алған. Алайда Цеснабанк басшылығы өз клиент бұл дүрмекке ермеуге шақырды. Себебі қазір қаржы институтының жағдайы тұрақты. Жақында ғана ұлттық банк қаржы ұйымынан 450 миллиард теңге көлеміндегі несиелерді сатып алған. Сонымен қатар банктың жағдайын жақсарту үшін қосымша 35 миллиард теңге құйылды. Жыл соңына дейін тағы 5 миллиард теңгеге жуық қаражат тартылмақ. Бұдан бөлек банк өкілдері қарапайым тұрғындарға ыңғайлы болу үшін өздерінің несиелік және қызмет көрсету саясатын қайта қарастырмақ. Эти деньги будут направлены. Банкке құйылған ақша қазіргі және жаңа бизнестерді қолдау үшін бағытталады, яғни біздің клиенттерімізге берілетін қарызға жұмсалмақ. Бүгінгі таңда біздің мекеме барлық салымшыларға уақытында және сұраныстарына сай қызмет көрсетуде. Алдағы уақытта біз тек үлкен корпоративті клиенттермен ғана емес, қарапайым тұрғындармен де жұмыс істеуге басымдық беруді көздеп отырмыз.